Бүгін парламент мәжілісінің депутаты Нұр Отан партиясы фракциясының мүшесі Гүлжан Қарағұсова Алматыдағы нөмір 12-ші емханада болып, ондағы еңбек ұжымымен кездесті. Емханада электронды тіркеу қызметі енгізілген. Ең қабылдау бөлмелері жаңаша жабдықталған. 60 мың алматылыққа медициналық қызмет көрсетіледі. Дәрігерлермен кездесуде депутат 100 нақты қадам ұлт жоспарымен мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласындағы міндеттерді баяндап, мән-маңыздарын түсіндірді. Міндетті медициналық сақтандыру жүйесі бойынша пікір алмасып, жиналғандардың сұрақтарына жауап берді. У нас раньше вообще бұрын бізде жүрек ақауына операция жасалмайтын, оларды Ресейге немесе алыс шетелге кететін. Қазір бұл мәселе шешімін тапты. Астана мен Алматы қалаларында арнайы орталықтарда мұндай операциялар сәтті жасалуда. Перинаталды орталықтар әлемдік стандарттарға қол жеткізді. 700 грамм болып дүниеге келген сәбилердің 80% салмақ қосып отбасылардың қуанышына айналды. Мұның бәрі еліміздің 25 жылда жеткен жетістіктері.